Сегізбай ата мейірімді, жаны жайсаң адам болған. Жас шағында жоқшылықтың зардабын көп көрген. Мал дейтін малы да жоқ. Небәрі екі-үш ешкісімен күндерін көріп жан баққан. Кейде тіпті ішерге асы, киерге киімдері де болмаған. Ондайда атамыз барға шүкіршілік, жоққа сабырлық сақтаған. Өзі жармай жүрсе де, айналасынан көмегін аймаған атамызды елде ерекше сыйлаған деседі. Сол атамыз жас күнінде, шамасы 28 жас шамасында, күздің қытымыр уақыты болса керек. Әдетінше басына ескі бір күн, үстіне тозығы жеткен шапанын іліп алып, екі ешкісін таудың бөктерінде жайып жүреді. Арасында, көзімнің қарасанын нақышына келдіріп шырқамаса да, әуендетіп қояды. Кенет алыстан, бауырым деген дауысты естігендей болады. Бірақ, кең далада өзінен басқа тірі жан жоқ. Шал естіген болармын деп, мән бермей әндетіп жүре береді. Бір кезде, иығынан біреу келіп тұрды. Артына бұрылып қараса, астында ақ боз аты бар, сақалы кеудесін жапқан қария екен келіп тұрған. Атамыз таңырқап қалады. Сонда әлгі қария атамызға қарап, «Балам, менің тісім жоқ. Үйіңе қонақ етіп, тамақ бересің бе?» «Әрине, ата, қонақ жай дейтін халықпыз ғой. Мына атыма да шөп бере аласың ба?» «Қам жемеңіз, ата, атқа да шөп табылады», дейді. Осылай, атамыз қарияны кішкентай ғана төрт бөлмеден құралған үйіне ертіп әкеледі. Босағадан аттай түсе, күтіп отырған келіншегіне, «Қалима, құрметті қонағымыз бар, тездетіп тамақ әзірлеп жібер», деп ішке кіріп, қарияға төрден орын ұсынады. Осындайда алыстан келген сыйлы қонаққа деп асатын бір етімі де жоқ еді. Келіншегі болса, онды майға қорып, бұламық жасап береді. Бұламықты сүйсініп жеген қария, «Балам, енді атыма да шөп беріп қарап қой», дейді. Сөйтіп орнынан түрегеліп, «Мен енді жолға шығайын. Мына атымды саған қалдырамын. Алтайдан кейін келемін. Егер қайтып оралмасам, атты сойып ал, немесе сатып, одан түскен қаржыны қажетіңе жұмса», деп жүріп кетеді. Арада 6-7 ай өтеді. Бірақ қария сол кеткеннен қайтып көрінбейді. Атамыз ендігі жерде атты сойып, жарты бөлігін сатып, қалғанын игілігіне пайдаланады. Міне, осыдан кейін атамыздың малының саны артып, күннен күнге байи түседі. Сонда, о баста атамызға кезіккен қария тегін адам емес. Қырықтың бірі қыдыр демекші, қыдыр ата екен. Мұндай бақ екінің бірінің басына қона бермейді. Жаратушы ием атамыздың пейіліне қарай жіберген деген екен жұрт. Содан бастап атамызды қыдыр қонған Сегізбай деп атап кеткен. Кеңес үкіметінің ең сұрқия түседі. Қазақтар арасынан бай шықса, мемлекет сол отбасын түгелдей жер аудартып жіберетін. Ал мал мүлкі тәркілене бастайды. Бұл уақытта мыңғыр бай болған, ауқатты адамдардың қатарынан орын алған атамыз осы құрыққа ілінген болатын. Атамыздың байлығы шолақ белсенділердің құлағына жетіп, Ташкентке жер аударылсын деген үкім шығады. Атамыз оны естіген бойда дереу малын сатып, одан түскен қаржысын целлофан қалтамен орап, көбенің ішіне салып, бетін ешкінің майымен бүркеп қояды. Қалған жиған терген қаражатын жастықтың арасына тығып, сыртын ескі қысқы шүберекпен жамап, көктеп тастайды. Үйінің бұрыш-бұрышын тімскілеген сақшылар өз жұмыстарына кірісіп кеткен. Атамыз көбінің ішіндегі майды көрсетіп, «Мына азғантай ғана майды балаларым жол үстінде азық қылар. Көбіні өзімізбен әкетуге рұқсат ет», деп сақшыларға қарайды. Мұрнын тыржитып, қатал кейіп танытқан мемлекет жағымпаздары, «Алсаң ал, мұның бізге қажеті де жоқ. Тозығы жеткен жастығыңды да қосып ал», деп жастықты атамызға қарай лақтырып жібереді. Атамыздың көздегені де осы еді. Осылай Сегізбай атамыз Ташкентке жер аударылып кете барады. Анамның айтуынша, атам Ташкентте азғана қаражатын малға айырбастап, мал басын көбейтіп, қайтадан аяғына тік тұрып, шалқып ғұмыр кешкен екен. Кейін ақталып, қайта еліне оралады. Бірақ ресми түрде ақталды деген шешім бертінде ғана қабылданған. Атам елге оралған соң тіршілігі жалғаса береді. Әдеттегідей, малын ақшаға айырбастау мақсатында базарға сатушыларға өткізетін. Кейбір кезде алушы тарап қаражатынан қиналып тұрған сәтте атамыз «Енді бір келгенде алармын» деп тегін беріп кетеді екен. Бүкіл саналы өмірін халыққа жақсылық жасаумен өткізген атам уақыты жетіп 80-нен асқан шағында дүниеден өтеді. Қазасын естіген қаймана қазақ егіліп, етегін жасқа толтырып, қимасықпен қоштасқан. Автор Нәзік Тұртай, Алматы қаласы, оқыған Эльдар Аленов.
Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.